Саламатсыздар ба, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Алсейітов Амангелді Гумарович. Мәтін есептер тақырыбына онлайн курс туралы. Құрметті әріптестер, және 9-шы, 10-шы, 11-шы сынып оқушылары, мәтін есептер тарауы бойынша онлайн курсқа тіркеу басталды. Курста 8 тақырып қарастырылатын болады. Әр тақырып бойынша қысқаша теориялық материалдар, түсіндірмелер, формулалар, есеп шығару тәсілдері мен үлгілері дайын бейнесабақ түрінде беріледі. Әр тақырып бойынша өз бетінше шығаруға есептер ұсынылады. Тақырыптың соңында осы есептердің бейне талдаулары беріледі. Курс соңында курсқа қатысушылардың сұрақтарына жауап беру мақсатында 4 рет әрқайсысы 1,5-2 сағаттан тұратын онлайн кездесу ұйымдастырылады. Ол кездесуде өткен тақырыптар бойынша оқырмандардың сұрақтарына толық жауап беруге тырысатын боламыз. Барлық сабақтар мен кездесулер YouTube-та жабық каналда ұйымдастырылады. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің білім беру мен тестілеудің мемлекеттік стандарттарының ұлттық орталығы БТМСО қысқаша 1999-2021 жылдар аралығында ұсынған тест жинақтарындағы мәтін есептерді шартты түрде келесі түрлерге бөлуге болады. Бірінші, сандарға байланысты мәтін есептер. Екінші, пайызға байланысты мәтін есептер. Үшінші, қозғалысқа байланысты мәтін есептер. Төртінші, ерітінділер, құймалар мен қоспалар, концентрацияға байланысты мәтін есептер. Бесінші, жұмыс, жоспарлау және еңбек өнімділігіне байланысты мәтін есептер. Алтыншы, геометрияға байланысты мәтін есептер. Жетінші, аралас мәтін есептер. Және сегізінші, контекстілік есептер. Бұлардың әр қайсысын жеке-жеке қарастырамыз және әр түріне байланысты есептердің тағы қандай түрлері бар. Мысалға, қозғалысқа байланысты есептерді алатын болсақ, бір бағытта қозғалыс, қарама-қарсы бағытта қозғалыс, жолда кідірісі бар қозғалыс, кешігу немесе қуып жету, су жолымен қозғалыс, шеңбер бойымен қозғалыс, тағы сол сияқты есептер бар. Олардың барлығын жеке-жеке қарастыратын боламыз. Автор туралы қысқаша мәлімет. Математик, математика пәнінің оқытушысы. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі және осы университеттің аспирантурасының түлегі. Оқытушылық тәжірибе 29 жыл. 200-ден аса ғылыми, әдістемелік және ғылыми әдістемелік мақалалардың авторы. Математика мен математикалық сауаттылықтан 10-нан аса оқу құралдары мен анықтамалықтардың авторы. Көз алдарыңызда автордың шығарған оқу құралдары мен анықтамалықтарының бір бөлігі. Біздің ерекшеліктеріміз. Бірінші, оқу онлайн болады. Бейнеролик түріндегі сабақтар бір ай көлемінде сіздің қолыңызда болады. Бір ай бойына кез келген уақытта, кез келген сабақты қайталап қарай аласыз. Екінші, мол тәжірибе. Мұғалімдердің мол тәжірибесі сіздерге барлық тақырыптарды, есептерді жүйелі және нақты түрде талдауға мүмкіндік береді. Үшінші, көбірек білім. Біз шамамыз жеткенше жоспарлағаннан көбірек білім беруге тырысатын боламыз. Яғни сол тақырыптарды кеңірек қарастырамыз және осы тақырыптарды қарастырғанда қолданылатын формулалар мен ережелерді де қайталап кететін боламыз. Білім мұхитына ену. Бұл төртінші. Яғни осы тақырыптың ОБТ-да кездесетін басқа тақырыптармен байланыстарын да қарастыратын боламыз. Бесінші, жабық топ. Тек қана осы курсқа жазылған адамдар қарай алады. YouTube каналда жабық топ болады және Telegram каналда жабық топ ұйымдастыратын боламыз. Алтыншы, контент, әдістемелік материалдар, яғни материалды шама келгенше жинақы және қажетті көлемде беретін боламыз. Жетінші, үй тапсырмалар берілетін болады және оларды куратор мұқият және қатаң
қадағалап отыратын болады. 8-ші тестілік тапсырмалар берілетін болады. Оларды да қадағалау кураторлардың міндетінде. Кураторлар қатаң тексеріп отыратын болады. 9-ші кері байланыс. Сұрақтарыңыз бойынша кураторлар және мен жауап беріп отыратын боламын. Негізгі үлкен мәселелер бойынша соңғы аптада 4 рет 1,5-2 сағаттық онлайн кездесу болады. Және 10-ші біздің ерекшеліктеріміздің бастыларының бірі нәтижеге бағытталған жұмыс. Яғни мүмкіндігінше жоғары бал алатындай деңгейге жеткізуге тырысатын боламыз. Бұл біздің негізгі ерекшеліктеріміз. Курстың құрылымы: бірінші, теориялық материалдар бейнероликтер түрінде беретін болады. Екінші, практикалық материалдар, есептер шығару, талдау, олар да бейнеролик түрінде болады. Үшінші, үй тапсырмалары PDF форматта және бейнеролик түрінде болады. Төртінші, тест тапсырмалары, олар да PDF түрінде және бейнеролик форматында болады. Және бесінші, кері байланыс онлайн талдау YouTube-та болады. Сонымен қатар Telegram-да жабық топта кері байланыс ұйымдастырылады. Сіздердің сұрақтарыңызға жауап беріп отыратын боламыз. Курстар қалай өтеді? Бірінші қадам – курсқа тіркелу. Екінші қадам – төлем жасау. Үшінші қадам – Gmail почта ашу. Бұл почтаға сіздерге әрбір бейнеролик сілтеме келіп отырады. Жоғарыда айтып кеттім, бір ай бойына сіз кез келген роликті қайталап қарай аласыз. Төртінші қадам – онлайн оқу. Яғни берілген тапсырманы уақытында қадағалап қарап отыру керек. Күніне кемінде 3-4 сабақ берілетін болады. Бесінші қадам – онлайн қолдау. Яғни сіздерді біз бір ай бойына онлайн қолдап отыратын боламыз. Осы тақырыпқа қатысты қойылған сұрақтарыңызға толық жауап беруге тырысатын боламыз. Үй тапсырмаларын кім және қалай тексереді? Бұл да бір маңызды мәселе. Менің бірнеше көмекшілерім болады. Соның ішінде менің ең басты көмекшім, қазір айтамын. Менің ең басты көмекшім үй тапсырмасы мен тест тапсырмаларын тексеретін топтың жетекшісі, ең басты көмекшім Ысқақ Оралбек Ереванұлы. Мақты математик, менің өзімнің тікелей шәкіртім, педагог-модератор, қазіргі уақытта Алматы облысы Талғар ауданында нөмірі 23-ші мектептің математика пәнінің мұғалімі. Оқушылары аудандық олимпиада мен ғылыми жобалардан орын алып жүрген ұстаз және Алматы қаласында ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындау курстарында сабақ беріп, тәжірибе жинақтаған шебер мұғалім. Кәсіби деңгейі өте жоғары. Оралбек Ереванұлы менің ең басты бірінші көмекшім. Тағы бір үлкен мәселе – курстың бағасы қандай? 30 секунд ойланыңыздар. Сіз қандай баға қояр едіңіз? Негізі біз курстың бағасын 25 000 теңге деп есептеп отырмыз. Неге бұндай баға? Себебі бұл нағыз сай баға, курсқа сай баға. Себебі көптеген курсты жүргізетін адамдар математик мамандар емес. Байқаңыздар, көптеген курсты жүргізетін адамдар, олар басқа мамандықтың иелері. Көпшілігі математик мұғалім емес. Екіншіден, олардың көпшілігінің тәжірибесі аз, және математик мұғалім ретінде тәжірибесі де, көрсеткен көрсеткіштері де жоғары дәрежеде емес. Қазіргі материалдық жағдайды ескере отырып, 25 000 теңгеден біз жеңілдік жасап отырмыз. Қандай жеңілдік? Осы курс бірінші өткізіліп тұрғандықтан, бұл бұрын офлайн өткізілген курстар, бірақ онлайн бірінші рет өткізіліп тұр, және жоғарыда айтқанымдай материалдық жағдайды қазіргі елдегі жұмыстың деңгейін ескере отырып 40% жеңілдік жасап отырмыз. Сонымен 25 мыңның 40%-ы 10 мың, 25 мыңнан 10 мыңды шегереміз, сонда курстың қазіргі бағасы 15 000 теңге. Бұл 29-ші
Kazan men 7-nji Karaşa aralığında tölem jasagan okurmandar üçin. Kursqa katsatın adamdar içinde 29-nji Kazan men 7-nji Karaşa aralığında tölem jasagan katsuvçularga 40% jeñildikpen okuudun bagasy nebari 15 000 teңге. Kursqa katsuvçularga bonus ретінде келесі 4 тақырыпқа бейнесабақтар беріледі. Бірінші, арифметикалық прогрессия, әрқайсысы 20 минуттан 3 бейнесабақ. Екінші, геометриялық прогрессия, әрқайсысы 20 минуттан 3 бейнесабақ. Үшінші, шексіз кемелі геометриялық прогрессия, 20 минуттық 1 бейнесабақ. Және төртінші, прогрессияға аралас есептер тақырыбына әрқайсысы 20 минуттан 2 бейнесабақ беріледі. Төлем жасау Каспи Голд, Халық Банк, Қазпочта реквизиттері толғазылған. Телефон нөмірлерімді беріп отырмын. Бірінші Актив, екіншісі Билайн, Активте WhatsApp бар. Және Каспи Голд осы Актив нөміріне, яғни 8-701-38-14-231 нөміріне тіркелген. Осы нөмірді терсеңіз Амангелді А деген шығады. Төлем ақтағаннан кейін түбіртектің көшірмесін WhatsApp-қа мына көрсетілген нөмірге жібересіздер. Автормен тағы қалай байланысуға болады? Біріншіден, осы көріп отырған YouTube каналдарыңыз. Екінші, Instagram-да парақша бар. Үшінші, ВКонтакте әлеуметтік желісінде жеке парақша бар. Сонымен қатар, электрондық почтам бар. Осы көрсетілген адреспен хабарласуға болады. Курс 2021 жылдың 11-ші қараша күні басталады. Күн сайын әр қайсысы 20 минуттан тұратын 3-4 сабақ беріледі. Әрине, 1-2 минутқа аздау болуы мүмкін сабақтың көлемі, немесе 5-10 минутқа артық болып кетуі де мүмкін. Мен шамам келгенше айтқанымдан гөрі көбірек материал беруге тырысатын боламын. Бейнероликтер 3 апта бойы, яғни 21 күн бойы беріліп отырады. Үзіліссіз демалыс күндерінде роликтерді беріп отыратын боламын. 4-ші аптада жоғарыда аталған 4 онлайн кездесу ұйымдастырылады. YouTube-та жабық топта, каналда 4 рет сағат жарым 2 сағаттан тұратын онлайн кездесу ұйымдастырамыз. Сол кездесулерде мен осы тарау бойынша сіздердің кез келген сұрақтарыңызға толық және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Барлық сабақтар курсқа қатысушылар үшін курс аяқталғаннан кейін тағы 3 күн бойына қол жетімді болады. Сонымен құрметті оқырмандар, мен сіздерге бүгін мәтін есептер тарауына қатысты онлайн курс туралы мәлімет бердім. Тағы да қосымша сұрақтарыңыз болатын болса, осы курс туралы сұрақтарыңыз болатын болса, жоғарыдағы аталған көрсетілген телефондарға немесе адрестерге хабарласуларыңызға болады. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Аман болыңыздар.